Hyundai Elantra 2021, екілік көлеммен, қап-қара люкпен, дөңгелектері тап-таза, әлі толықтай бар, дискілері де әдемі, комплектация жынды, пуш-старт, бесключевоймен, датчик БСМ, в общем, барлығы бар, датчик полосы, түрлі нәрсе бар, полный мыналар электронный. Іштері действительно 21 ғасырда жүргендей боласың ғой. Даже мынау колонкалерде Bose, электронный плавающее сиденье. Жалпы Кореяда жиналған, корейский сборка. Полный пуш-стартымен, көріп тұрғандай, двухзонный климат контроль. Мына жақта драйв дейді, мына басқанда былай іштері қызыл, смарт, там анау мынау ішінде. Ішіне кірсең, тағы да өзгереді мына панельдері, настройкасында Type C, USB бар, автохолд бар, авто жаңа ручник бар, электронный ручник люкпен. Енді сырты да, іші мата, тап таза барлығы, ешқандай проблема жоқ. Қазір моторын көрсетемін. Мынау не, моторы тап таза ғой, ешқандай проблема жоқ. О да, герметигімен түгел, капоттары, қарайтын дым жоқ қой былай айтқанда. Так, артқы жағы міне, вин кодымен, іші тап таза, запаска, в общем, түгел нәрсесі бар. Мынау қызыл түнде түгел ұзыннан жанады былай. Жалпы, достар, енді пробегі менікінен көптердің өзі 12 мың доллар сұрап тұр, а 12 миллион теңге, бізде доллар доллар деп үйреніп қалыппыз ғой. 12 миллион сұрап тұр, 17 мың пробегпен 11,5 миллион. Наличкіде болады, наличка түсіп беремін кішкене. Кредитпен болатын болса, 11,5 миллион кредитпен, без первоначально, без ничего. Жалпы келіп, тек тарс тарс оформить етіп, жұмыс, доход, ештеңе сұрамайды, солай кредитке де беріп жібере аламыз көмектесіп барлығын. Хабарласыңдар, ешқандай ақша керек емес, первоначально ақша да керек емес. Жалпы желание болса болды, алатын, мінесің де кетесің көлікті. Ал телефон қоямын, хабарласыңдар.